Қазақстан Республикасы президентінің орталық атқарушы органдар басшыларының, әкімдердің ұлттық жоғарғы оқу орындар ректорларының халыққа есеп беру кездесулерін өткізу туралы нөмірі 190 жарлығына сәйкес халық алдында есеп беру жиыны қалаға қарасты Оранғай ауылдық округінде жалғасын тапты. Жиында ең алдымен ауыл әкімі 2010 жылы ауылда атқарылған жұмыстарды баяндады. Ауылымыздағы кәсіпкер Сыздықов Арбжан, өздеріңіз білесіздер, 2016 жылы Яссы құс фермасын ашқан. Қазіргі таңда 50 мың дана голландиялық декал тауығы бағылуда, 40 мың жұмыртқа күнделікті алынады. 2019 жылы 4-ші кезең құрылыс ғимаратын бітіріп, 200 миллионға даму банкына несие алып, құрал жабдықтары осы наурыз алдында алып келініп, 4-ші кезең қосылады деген күтілудеміз наурыз айында. Бұдан бөлек 246 бас қаңғыбас итмысықтар жойылды. Бұл да жоспар 100% орындалды. Білім беру саласында округімізде 3 орта мектеп бар. Бұнда 1950 оқушы тәрбиеленеді, 197 мұғалім дәріс беруде. Мұхтар әуезов мектебінде 1235 оқушы, Қазыбекте 376 оқушы, Қосқорған ауылында орта мектебінде 339 оқушы. Мектепке дейін беру мектепте 445 балда тәрбиелеуде. Шұғыла балабақшасы бұл мемлекеттік мекеме және жеке Ақжайық балабақшасы бұл 125 бала тәрбиеленуде. Денсаулық саласы бойынша бір фак, екі емхана жұмыс атқаруда. 2019 жылы Қосқорған ауылында жаңадан мемлекеттік жеке қолдау арқылы емхана құрылысы басталды. Жобалық құны 87 миллион 977 мың теңге. Құрылыс осы мамыр айына дейін аяқталады деген жобалауда. Жалпы медицина саласында 46 адам жұмыс істеуде. Халықтың денсаулығын қадағалау емдеу мақсатында 8 жоғары білімді дәрігер, 31 орта арнаулы білімді медицина қызметкерлері, 8 кіші мейірімге жұмыс істеуде. Оранғай дәрігер емханасында 10 орынды күндізді стационарлы ем алуға мүмкіншілік бар. Округте былтыр 3 туберкулез тіркелген, ішек ауруы тіркелмеген, бруцеллез 2-і тіркелген, сәби шетінеу 2-і, ана өлімі болмаған. Ал қала әкімі Дәурен Махаржанов 2020 жылы атқарылатын жұмыстарды баяндап, тұрғындар тарапынан көтерілген бірқатар сауалдарға жауап берді. Сіздің менің берген есебіңіз, біздің ауыл әкімінің берген есебі өте бір жақсы. Табыстарыңыз бар екенін білдік. Бұл табысты болу үшін әрине біздің ауыл әкімі де сіздің де қызметің бар екенін біліп тұрмыз. Енді біз сіздердің берген есептеріңізге бірінші баға беріп кеткіміз келіп тұр. Бағаны екеуіңізге қанағаттанады деп айтамыз. Мен осы ауылда тұрамын, осы ауылда өсемін, осы ауылда қызмет қыламын. Атым Насиров Абдымүтәліп зейнеткермін. Енді ащы болса да жолдастар шындықты айтуға тура келіп тұр да. Өткен жыл есіңізде бар, дәке. Әнеге шығып тұрған уақытыңызда, отырған кезіңізде, алдыңызда өзіңіз құрылымыңызға барған уақытында, мен 31 жыл осы мектепте істедім. Пенсияға шыққаннан бері міне 25 жыл болған болса, сол 25 жылдың 20 жылында бір мектеп тұрайын. Оның хабарымыз бар. Кент ауылдасы емес, басқа аудандар да бар. Ол жерде де сондай. Егер бізге енді оны сұрап жүрміз, депутаттар арқылы мына сіз қанжекенді көмек өтем ол. Ол біраз ауылдарға көмек түсір. Сол қазір сол кісімен де әңгімелестік. Мәслихатқа түскен кезде, егер бюджет нақтылау жұмыс барысында оны біз әрекет жасаймыз, оны тырысамыз, бөлгізу. Құрылысы басталады. Енді биыл басталғанмен 1 сентябрьге дейін бітпесе де, бірақ басталса, ендігі жылы қосылса да, ол да бір не жақсы не жаңалық болар еді. Түсінікті. Оны енді тырысамыз, бірақ ол ақша да біздің қолымызда емес. Жаңа көрсетілді ғой, 40 миллиардтың ішінде 2-3 миллиард біз өзіміз салып жинаймыз. Қала әкімі өз сөзінде Оранғай Түркістан мен Кентаудың қақ ортасында орналасқандықтан екі қаламен бірге дами түседі. Осы аймақтан экономикалық аймақ ашылып, заманауи кәсіпорындар салынады деп жоспарлануда.
Демек ауылдың әлеметтік жағдайына едәуір өзгер сенгізледі. Ең бастысы, ауыл тұрғындары жұмыспен қамтылады деді. Бұл ретте ауыл тұрғындары қала әкімі мен ауыл әкімінің атқарған жұмыстарына оң бағаларын беріп, алғыстарын жеткізді.